Естімей қалдым демеңіз, ертен 42500 теңге алу үшін өтініш қабылдана бастайды. Әлеметтік төлем бұл жолы кімдерге тиесілі? Еңбек және халықты әлеметтік қорғау министрі мұны тәпіштеп түсіндіріп берді. Өтініштер 42-тің біріне дейін қабылданады. Сол себепті министр асығып аптығудың қажеті жоқ деді. 42500 теңгені алу үшін өтініштер ертеңнен бастап қабылданады. Бір жолға жәрдемақыны кімдер алады? Карантиннің кесірінен ақысыз демалысқа жіберілгендер. Олар өтінішті өз емес жұмыс берушісі өткізеді. Екінші, шектеуге байланысты бизнесі тоқтаған кәсіпкерлер. Әрі күтуші, таксист, репетитор сияқты өзін-өзі жұмыспен қамтығандар мен ешқайда тіркелмей, келісім шарт бойынша жұмыс істейтін фрилансерлер. Егер олар осы айда табысынан қағылған болса, Telegram мен Еңбек.кз және EGOV порталында өздері өтініш береді. Өткендегідей бірыңғай жиынтық төлемді төлемей, тек өтінішті бірнеше мәрте берудің қажеті жоқ. Бәрібір екінші өтінішіңіз өтпейді, бірақ ол өз кезегінде мына керісінше мындай әрекеттер порталдарға салмақ салуы мүмкін, және де басқа азаматтардың өздерінің өтінішін беруге кішкене кедергі болады. Өткен жолы осындай жолмен 18 миллионға дейін 18 миллион рет өтініш беріп, өздеріңіз білесіздер, порталдарға кішкене салмақ түскен болатын. Ал карантин кезінде жұмыстан шығарылған немесе бұрыннан бос жүргендер 42500 алуға өтініш бере алмайды. Олар жұмыспен қамту орталығына баруы керек. Егер 3 күнде 2 қолға күрек табылмаса, 6 айға дейін жұмыссыз ретінде жәрдемі қалады. Зейнеткерлер мен атаулы әлеуметтік көмек алатындар да 42500-ге үміт арта алмайды. Айта кетерлігі, өткен жолы жәрдемақы 5 миллиондай адамға төленді. Сол кезде 322 миллиард теңге жұмсаған сақтандыру қорының бұл жолы мүмкіндігі шамалы, дейді министр. Сол үшін жұмыс берушілер табысынан айырылғандар үшін ғана өтініш беру керек. Егер де ертең күні анықталып жатса, жұмыс беруші жалақысын алып жүрген, тұрақты жұмыс істеп жүргендер азаматтардың үшін берген болса жұмысшыларын, әрине ол заң бұзушылық. Оны мысалы тексерген кезде де ол анықталатын болса, біріншіден ең кем дегенде мемлекеттік сақтандыру қор сол мекемеге өзінің арыз талабын қойып, оны өндіру, қайтып өндіру талабын, іс-әрекеттерін жасайды. Егер оны орындамаса, әрине сотқа да жүгінуге мүмкіндігі бар. Енді ары қарай соттың шешіміне байланысты болады. Ал кей азаматтарға 42500 автоматты түрде тағайындалуы мүмкін. Ондай кезде телефонға SMS хабарлама келеді. Егер мәртебеңізді растап, жәрдемақыны алуға келісім берсеңіз, сайт арқылы өтініш берудің керегі болмайды. Өтініш қабылдайтын осы жүйелер қазір қайта іске қосылып, бүге шүгесіне дейін тексеріліп жатыр. Өйткені осы уақытқа дейін талай рет сынға қалған сайттар ертеңге дайын болу керек. Ал өтініштерді қабылдау бірінші 42-ке дейін жалғасады. Сондықтан министр асығыстық танытудың қажеті жоқ, дейді. Досжан Маратұлы, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна.